Орамал ол парыз. Орамал тағу парыз. Енді Құдай тағала оның орамалыңды тағып, көшеге қоғамға шыққан кезде әуретіңді жауып, қарапайым болып шық деп тұрды Алланың шариғаты. Жаңағыдай әйелін немесе қызын сол шариғат талаптарын орындағысы келген кезде оларға тыйым салуға болмайды. Шектемесін. Бірақ жаңағыда бетін бүркемеуге айтуға хақысы бар. Жарайды, орамалыңды тақ, бірақ бетіңді бүркемейсің. Неге бетің жауып алып жүресің деп айтуға хақысы бар. Өйткені шариғаттың талаптары емес. Неге қолыңа қап-қара перчатка киіп аласың? Қолыңды ашып таста деп айта алады. Хақысы бар. Ay, бұл адам болмайды. Бұл адам болмайды ау. Ассаламалейкум, мұсылмандарым. Мына Дүмше молда надандығыменен Аллахқа жала жауып отыр. Оны топастардың топасы деп айтуға болады. Өйткені бұл Аллах Құранда орамал бастарына тағыңдар деп айтты дейді. Орамал туралы бір ауыз сөз жоқ, не Құранда, не хадистарда. Құранда Алла Тағала 30-ші сүренің 59-ші аятында «Опускайте на себе свои покрывала» дейді. Покрывала деген сөз джилбаб деп арабша айтылады. Джилбаб деген бүкіл денені жауып тұратын покрывала. Егер хиджаб ки десе, хиджабты ол киеді, орамалды басына тағады. Ал енді бұл жерде «Опускайте на себе покрывала» деп тұр. Покрывала деген ол джилбаб. Түсіріңдер дейді, өздеріңе түсіріңдер дейді. Сондай-ақ тағы да басқа аяттарда Алла Тағала өздеріңнің сәнді жерлеріңді жауып көрсетпеңдер дейді. Сәнді жерге қай жер жатады? Сәнді жерге ең бірінші адам деген әйелдің бетіне қарайды, қандай екен, сәнді ме, сәнді ме емес пе екеніне. Жай денесіне қарамайды оның. Өйткені денесінде оның никап, не джилбаб тұрады, үлкен денесі көрінбейді, дене мүшелері. Сондықтан да мұндай надан, ақымақ топастарға сенбеңіздер, тыңдамаңыздар, артынан адасып кетесіздер. Көптеген хадистерді, ондаған хадистерде келеді, бетті, денесін бәрін, көзі, бетін бәрін жабық, жай ғана көзі ғана ашық болған айтылады мұсылманкалардың. Сондай-ақ тағы бір сөзінде бұл ақымақ перчатка кимейді дейді. Перчатканы қалай кимейді? Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи кезінде әйелдер беттерін ғана жапқан жоқ, перчатка да киген. Өйткені бұл топас ақымақ өзі қажылықпен умраға адамдарды апарып жүріп, сол қажылықпен умраға барған кезде инструкция бар, кітап. Не кию керек, не істеу керек. Сонда айтады, сол кітапта айтылған қажылық кезінде бетті жабуға болмайды, перчатка киюге болмайды дейді. Көптеген хадистер бар. Жай кезде әйелдер перчатка киіп жүрген туралы. Ал енді бұл ақымақ перчатка киюге болмайды дейді. Сол сияқты бір хадистерде айтылады, мына Алла Тағала әдемі жерлер ғана көрсетіңдер деген жерде. Әдемі жерлерге Айшамыз айтады, Айша анамыз. Ол деген қолға тағатын жүзікпенен білезіктер дейді әдемі. Осы, егер шындықты іздесеңіздер, менің видео каналыма жазылыңыздар. Мейірхан Мейрамжай іздесеңіздер тауып аласыздар ютубтан. Сондай-ақ егер доказательство дәлелдер керек болса, менің umma.kz деген сайтым бар, сонда кірсеңіздер, сонда осы туралы менің кітабым бар, намаз по сунне без сектантства деген. Сонда осы как раз осы джилбаб, никап туралы жазылған менің мақалам бар. Бір емес, ондаған хадистері, ондаған аяттарды келтіріп мен дәлелдегенмін. Аллахтың бұйрығы бұл хиджаб кию, орамал тағу емес, бүкіл денені, бетті жабу болып табылады. Неге дейсіздер ғой? Өйткені Аллах Құранда айтады, сендерді дейді, мына жезөкше әйелдерменен
құл әйелдерден айыру үшін дейді. Өйткені ол кезде құл әйелдер жалаңаш жүрген, үсті бастарын жаппаған, бет аузын жаппаған, сол сияқты мына жезөкше әйелдер де, орысша айтсақ проституткаларда бет ауыздарын жаппаған. Солардан ажырату үшін, сендерді басқаларға ренжітпес үшін, сол беттеріңді, бүкіл денелеріңді бәрін жабыңдар дейді Алла Тағала. Ал енді мына ақымақ надан дүмше молда Аллахқа жала жауып отыр. Бұл деген топастың айтатын сөзі, мұның айтып отырғаны. Сондықтан да, құрметті мұсылмандар, маған ренжімеңіздер. Сен ғана біздің имамдарға нападать ете бересің деп. Өйткені мен тек шындықты ғана айтамын. Егер менің қате кеткен жерім болса, бүкіл сектанттар жабылып, менің сол қате кеткен жерімді тауып берсеңіздер, мен аяқтарыңызға жығылып, басымды иіп, аяқтарыңызды сүйейін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи.